Орта ғасырлық Қазақстанның экономикалық және мәдени дамуына Ұлы Жібек жолының ықпалы. Ұлы Жібек жолы елдер мен халықтардың қатынасын нығайтқан, түрлі мәдениеттерді бір-бірімен жақындатқан, Қазақстан жеріндегі қала мәдениетіне ықпалын тигізген байланыс жолы болды. Шығыс пен батыс елдерін байланыстыратын сауда жолының бағыты ретінде бекіту үшін Жібек жолы атауын 1877 жылы неміс ғалымы, географ Рихтгофен ұсынған болатын. Жолдың маңыздылығы мен мыңдаған шақырымды құрайтын қашықтығына байланысты ұлы сөзі қосылды. Біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырда Қытай жерінен басталып, Жерорта теңізіне қарай шыққан. Ұлы Жібек жолының негізгі торабы оңтүстік Қазақстан мен Жетісу жерін басып өткен. Жетісу өңірі Ұлы Жібек жолының шығысқа шығатын, ал оңтүстік Қазақстан аймағы батысқа шығатын қақпаларының бірі болған. 6-13 ғасырларда Ұлы Жібек жолының негізгі бағыты Арал теңізін жағалай Сырдария, Шу өзендері арқылы Жетісудан Жоңғар қақпасына жеткен. Келесі бір тармағы Византиядан Дербент арқылы Каспий маңы даласы, Маңғыстау Арал бойы, оңтүстік Қазақстан жерін байланыстырған. Тағы бір бағыты орталық Қазақстан аумағынан шығыс Қазақстан мен батыс Сібірге жеткен. Соныменен батыс пен шығыс елдерін байланыстыратын жол Қазақстан жері арқылы өтіп, сауда қарым-қатынас аясы кеңейе түскен. Ұлы Жібек жолы бойындағы Тараз қаласы 2000 жылдан астам тарихы бар ең ірі қалалардың бірі. Тараз түргештер, кейін қарлұқтар мен қарахандықтар үшін маңызды әкімшілік орталығы саналған. Бұл Тараздың сауда және әскери стратегиялық маңызды қала екенінің айқын дәлелі. Деректер бойынша қаланы ежелгі кезде ғұндар әскери бекініс ретінде орнатқан. Қала тұрғындары мықты жауынгерлер, жол бойымен өтетін керуен күзетін атқарып тұрған. Тараз маңында қорғасын, күміс, темір өндіретін металлургиялық орындар дамыған. 11-ші ғасырдағы парсы ғұламасы Тебризи қалалықтарға, тараздықтар сияқты батыл, арабтар сияқты жомарт деген мінездеме берген. Араб ғалымы Ибн Хаукаль Тараз мұсылман түркілердің сауда жасайтын орны немесе Тараз көпестер қаласы деп атады. Жетісудың аса ірі сауда және әкімшілік орталығы Суяб батыс түрік, кейін Түргеш, Қарлұқ қағанаттарының астанасы болды. 629 жылы Суяб қаласында болған Будда монахы Сюань-цзэн түркі қағанымен кездесуін былай сипаттайды. Бұл жат жерліктердің жылқылары әдемі, қаған жасыл жібек шапан киген, басы ашық, жібек матағана ораған. Оған сәнді шапан киген, шаштарын бұрым етіп өрген 200-ден астам тархандар еріп жүрді. Түйелер мен жылқыларға мінгендердің санында есеп жоқ, көзбен шолу мүмкін емес. Испиджаб Ұлы Жібек жолы бойындағы ірі қалалар қатарында жатады. Орта ғасырларда Испиджаб сауда және дін орталығына айналды. Жергілікті көпестер ақ маталар, қару-жарақ, зергерлік бұйымдар мен ыдыстарды басқа жерлерге жеткізіп тұрды. Қалада теңге сарайы, базарлар, мата сататын орындар және керуен сарайлар көп салынған. Қаладағы керуен сарайлар жолаушы көпестер үшін маңызды рөл атқарды. Керуен сарайларда сауда жүргізіліп, қажетті ақпарат алмасатын орталық жұмыс істеген. Керуен сарайлардың біраз бөлігін ірі қалалардан келген көпестер иеленді. Испиджаб қаласының төңірегінде ондаған шағын қалашықтар мен тұрақтар орналасқан. Деректерде қала атауы алғаш рет 7-ші ғасырда кездеседі. Махмуд Қашғари Сайрам ақ қаланың аты, оны Испиджаб атайды деп көрсетеді. Ұлы Жібек жолы бойындағы атақты қалалардың бірі Отырар қаласы. Орта ғасырларда Отырар Сыр өңірінің ірі сауда және мәдениет орталығына айналды. Қалада монша, мешіттер мен медреселер көп тұрғызылған. Отырарда шығыстың екінші ұстазы Әбу Насыр әл-Фараби дүниеге келді. Отырықшы қала тұрғындары мен көшпелі халық арасында мықты байланыс орнатылды. Жау шапқыншылықтары кезінде олар бірігіп отырды. Көшпелі халық қаланың берік қамалында жасырынды. Ұлы Жібек жолы тармағында көне Түркістан қаласы орналасқан. 14-ші ғасырдың соңы, 15-ші ғасырдың басында қала оңтүстік Қазақстан өңірінде маңызды әкімшілік, сауда, саяси және мәдени орталық ретінде санала бастайды. Ол әйгілі ғұлама Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің тұрғызылуымен байланысты еді. Қазақ хандары Түркістан қаласын саяси астана ретінде бекітті. Орта ғасырлық тарихшы Ибн Рузбехан мәліметтері бойынша, қала Орта Азия мен Қытай аралығында атақты сауда бекетіне айналған. Ясы қаласына тауарлар мен қымбат бағалы заттар жеткізіледі де, сол жерде сату басталады. Қала көпестердің теңделген жүктерін шешіп, саяхатшылар тобын әр елге аттандыратын орын есептелінді. Түркістаннан солтүстік шығысқа қарай орта ғасырлық ірі сауда қалаларының бірі Сауран орналасты. Қала туралы алғашқы мәліметтер 10-шы ғасырға жатады. Сол кезде өмір сүрген араб географы Әл-Магдиси қаланы былай деп сипаттайды. Сауран бірінен кейін бірі 7 қабырғамен қоршалған үлкен қала, оның рабаты бар, үлкен мешіт ішкі қалада орналасқан. 16-шы ғасырда Ибн Рузбехан Сауран шаһары туралы. Бұл қала керемет көркем, ауасы өте таза, адам жанын көркейтіп, ергітеді.
Маңайы құлпырған бау, бақшалар мен әртүрлі ағаштарға толы, қаланы айналдыра биік дуалдар қоршап тұр. Ал оның етегіне терең ор қазылғандықтан жау ала алмайды деп жазады. Жібек жолы Алмалы арқылы өтіп, Талхиз қаласына жетті. Жол Талхизда тармақталды. Оңтүстік тармақ Есік, Түрген арқылы Іле өзені өткеліне бағыт алды. Солтүстік тармақ Талхизден Талғар өзені бойымен Қапшағай шатқалына дейін жетті. Одан әрі жол Қоялыққа бағытталды. Бұл қаланың даңқы базарларымен әйгілі еді. Қоялықтан Жібек жолы Алакөлді айналып, Жоңғар қақпасы арқылы ішкі Қытайға жол тартты. Ұлы Жібек жолының оңтүстік Қазақстан мен Жетісу арқылы өтетін негізгі бағытынан басқа тармақтары да болды. Бұл жолдар орталық және шығыс Қазақстан өңірлеріне дейін жетті. Ұлы Жібек жолы тармақтарының Қазақстан қалалары арқылы өтуі мәдениет пен өнердің дамуына септігін тигізді. Саудамен қатар, Қытай, алдыңғы Азия, Еділ Бұлғариясы тағы басқа елдермен дипломатиялық және экономикалық қарым-қатынастар орнатқан жол болды. Жібек жолы жаңа технологиялар мен жаңалықтар, мәдени, ғылыми жетістіктер алмасу жолы да еді. Қазақстан осы жол арқылы қағаз және оқ-дәрімен танысты. Бүкіл әлем соғыс арбаларын жасауды игерді, басқа да әскери өнер жаңалықтары тарады. Сақтардың аң стиліндегі алтын бұйымдарының таңғажайып үлгілері осы жол арқылы бүкіл әлемге паш етілді. Жібек жолымен Қазақстанға басқа елдердің сәулет құрылыстары, бейнелеу өнері, би, музыка сияқты мәдени ауысулары ағылып жатты. Жергілікті халық киім-кешек пен қару-жарақ, сауыт-сайман, дәмдеуіштер мен кептірілген жемістер сатып алды. Батыс пен шығысты түйістіріп тұрған сауда жолымен христиан, буддизм, ислам, манихейлік діни ағымдар тарады. 1987 жылы ЮНЕСКО шешімі бойынша Ұлы Жібек жолын қайта жаңғырту жобасы қабылданды. 1996 жылы Ташкентте түркі мемлекеттері президенттерінің бірлескен декларациясында Ұлы Жібек жолы басты нысан етіп алынды. 1997 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан Республикасында Ұлы Жібек жолы бойында туризм инфрақұрылымын дамыту туралы түркі тілдес мемлекеттер басшыларының Ташкент декларациясын, ЮНЕСКО мен су жобасын іске асыру туралы жарлыққа қол қойды. 1998 жылы Жібек жолы тарихи орталықтарын қайта өркендету, түркі тілдес мемлекеттердің мәдени мұрасын сақтау және дамыту, туризм инфрақұрылымын жасау мемлекеттік бағдарламасы бекітілді. Қазіргі таңда Қытай мен Орталық Азия елдері бойынша бір белдеу, бір жол стратегиялық бағдарламасы, Жібек жолының экономикалық белдеуі бастамасы жүзеге асырылуда. Сонымен қатар, біздің жерімізден Батыс Еуропа, Батыс Қытай автокөлік дәлізі өтеді.